Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Абылхайыр. Қазақстанда өткен тәулікте 1584 адам коронавирус жұқтырған. Әсіресе елордада індетке шалдыққандар саны артып келеді. Кеше ел астанасында 229 тұрғыннан қауіпті вирус табылған. Ақмола облысында да жағдай мәз емес. Өткен тәулікте 237 азаматтың індет жұқтырғаны ПТР арқылы расталды. Павлодар облысында 220, Қостанай өңірінде 177, Алматы қаласында 131, ал солтүстік Қазақстан аймағында 113 дерек тіркелді. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны бүгінде 176974-ке жетіп отыр. Қазақстанда өткен тәулікте 839 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Ал Қарағанды қаласында тәулігіне 10 мыңға дейін қорғаныш респираторын шығаратын цех іске қосылды. Бір ерекшелігі ондағы қызметкерлердің тең жартысы мүмкіндігі шектеулі жандары. Олар өз жұмыстарына аса жауапкершілікпен қарайды, дейді басшылық. Өмірге құштар жандардың бір күндік жұмысы жайлы әріптесім баяндасын. Асхаттың қолының кемдігі жұмысына кедергі емес. Тәулігіне 10 мыңға жуық дайын респираторды қаптайды. Қасындағы әріптесі Алмаздың дандасында аяқ қолы тартылып қалатыны бар. Оған туа біткен сал ауруы деген диагноз қойылған. Мұндағылардың бәрі бірдей тағдырдан келген тартып келе жатыр. Алайда әрбірі еңбек сүйгіш. Көлден келгеннен бастап істеп жүрмін осында. 4 жыл болды істеп жатқаным осында. Айлығым 69 мың. Жоспарым мен осында үйленемін. Басшылық жақындағы Қытайдан мынандай құрылғы сатып әкелген. Алдағы уақытта айлық өнімді 1 миллионға жеткізу жоспары бар. Нәтижесінде жаңа жұмыс орындары ашылады. Тауарды патенттеп төлеу көрген. Қытайдың осыған ұқсас қорғаныш затынан гөрі Қарағандыда жасалған респираторлар әлдеқайда сапалы. Біздегі қорғаныш қатары 4 қабаттан тұрады. Қазір бір қатар кәсіпорындармен келісімшартқа отырдық. Алдағы уақытта ресейге де шығару жоспары бар. Қазір бізде 30-дан астам адам жұмыс істеп жатыр. Алдағы уақытта қызметкерлер саны 100-ге дейін жетеді. Егер жұмысшылар саны артатын болса, кәсіпорын басшылығы оларды өздері оқытып алмақ, тіпті жауапты мамандармен келіссөз жүргізіп қойған. Тек ғимараттың тарлығы қол байлау болып отыр. Ал басшылық болса, алдағы уақытта ерекше жандардың қолынан шыққан респираторлардың бір тобын парламент депутаттарына тегін жолдамақ. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24. Жақан жаңалықтарынан бір ерақ бар. Төтенше жағдай кезінде жұмыс орындарын қысқартуға жол берілмеу керек. Францияда ереуілге шыққан тұрғындар өз наразылығын осылай білдірді. Халықтың ашуын тудырған әлемдік туризм саласының көшбасшысы Туи компаниясының Франциядағы бөлімінде жұмысшылардың 3-тен 2-сінің қысқаруы себеп. Жалпы халықты ереуілдің басым бөлігі кәсіпорын қызметкерлері. Олардың сары жейделері қолдады. Болжам бойынша коронавирус пандемиясы салдарынан кемі 200 мың француз жұмыссыз қалуы мүмкін. Бұл жерге жиналғандардың арасында түрлі сала мамандары бар. Пандемияның кесірінен ұшыққан дағдарыс экономиканың барлық саласын қыспаққа алды. Францияда миллионға жуық адам жұмысынан айырылуы мүмкін. Бірақ компанияларға қиындықты еңсеруге жағдай жасалып жатыр ғой. Мәселен, ақысыз еңбек демалысына жіберу шығыны салықтың есебінен төленуде. Ал компания басшылары осыны пайдаланып, жұмысшыларды қысқартып әлек. Мен Renault компаниясына жұмыс істеймін. Әрине, көлік саудасы бұрынғыдай емес, бірақ компанияға жабылу қаупі төніп тұрған жоқ. Басқалармен салыстырғанда жағдайымыз анағұрлым жақсы. Қызметкерлерді жұмыстан шығаруға болмайды. Кейбірі бар өмірін осы іске арнаған білікті мамандар. Сондықтан басшылық қайткен күнде де жұмыс орындарын сақтап қалуға күш салу керек. Жұмысшыларды ақысыз еңбек демалысына шығару үшін мемлекет былтыр 20 миллиард евро шығындаған. Наразы топ Франция үкіметі отырысы өтетін ұлттық ассамблея ғимаратынан Медеф кеңсесіне дейін шеруілдетті. Олар мемлекеттің жұмыс орындарын сақтауға кепілдік беруін талап етеді. Қытайда жер астында 2 апта қамалып қалған тағы 11 кеніші құтқарылды.
Бүгін таңертең алғашқы жұмысшы жер бетіне шығарылған еді. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша бір жұмысшы жарақат алған. Тағы бір кенші көз жұмды деген ақпарат бар. Бірақ әзірге қаралы хабар ресми расталған жоқ. Алтын кеніндегі жарылыс 10-шы қаңтарда болып, шығар есігі жабылып, 22 жұмысшы қамалып қалған. Қазір қалған кеншілерді алып шығу үшін 633 адам апат орнында жұмыс істеп жатыр. Джо Байден сайлау алды науқан кезінде аты жөнін құпия ұстаған адамдардан қаржылай көмек алудан рекорд орнатты. АҚШ президентіне қайырымды жандар 145 миллион доллар аударған. Бұл Дональд Трамп алған ақшадан 5 есе көп. Ол жинаған қаражат көлемі 29 миллион долларға жетпейді. Бір қызығы, Байденді сұнған демократиялық партия бұған дейін анонимді көздерден ақшалай жәрдем алуда сынап келген еді. Олар бұл амал жемқорлыққа жатады деп қарсы болған. Бірақ Трампты жеңу үшін демократтар былтырғы президент сайлауының алдында аталған ұстанымынан түбегейлі бас тартты. Давостағы әлемдегі экономикалық форум биыл онлайн өтеді. Бұған басты себеп әрине коронавирус індеті. COVID-19 тарағалы дүние жүзінде көптеген бизнес нысандары жабылып, жұмыссыздық пен кедейшілік көбейіп, заңды және жеке тұлғалардың банктер алдындағы берешегі еселеп артқан. Бұдан басқа табыс табудағы теңсіздік пен климаттық өзгерістерде әңгімеге арқау болмақ. Сондықтан биылғы форумның тақырыбы сенімді қалпына келтірудегі шешуші жыл деп аталады. Виртуалды кездесудің мән маңызы кәдімгі жиыннан кем болмаса анық, бірақ эмоциялық реакция жетіспеу әбден мүмкін. Сондықтан тағы 100-100 кездесу өткізбекпіз. Давостың басты ерекшелігі мұнда тек мемлекет басшылары мен озық бизнесмендер ғана емес, кез келген мүдделі азамат қатысалады. Сондықтан ертең басталатын форум дайындық сипатында болады. Негізгі мақсатымыз осы. Аталған осы форум қаңтардың 25-мен 26 күндері өтеді, ал жаңа Клаус Шваб тілге тиек еткен кәдімгі кездесу мамыр айының аяғында Сингапурда болады. Грузиядағы Нарикаала қорғаны құрып бара жатқан мәдени мұра ескерткіші ретінде еуропалық тізімге енгізілді. Қамал сәулет өнеріндегі көне грузин дәстүрінің айнасы іспетті. Бірақ оның сыры тым тереңде жатыр. Қорғанды парсы мұсылман мәдениетіне тәрбиеленген грузиннің Рүстем ханы тұрғызған. Толығырақ әріптесім Ернат Мелсұлы рет-ретімен айтып береді. Грузия астанасына келген туристердің көзіне бірінші осы қамал түседі. Нарикала туралы алғашқы жазба 4-ші ғасырға тиесілі. Көне қорған түрлі соғыстар кезінде бірнеше рет құлап қайта тұрғызылған. Біздің заманға жеткені 17-ші ғасырда қалпына келтірілген нұсқасы. 19-ші ғасырдағы зілзала қамалдың қабырғаларын қиратқан, бірақ дұрыс жөнделмеген. Сондықтан бір жола жойылуы мүмкін. Биыл Нарикала Еуропа Ностра тізіміне енгізілді. Құру қауіпі төнген мәдени мұраларға арналған бұл бағдарламаға Австрия, Болгария, Франция және басқа елдердің де нысандары кіргізілді. Сама программа не подразумевает прямого финансирования. Аталған бағдарлама арқылы тікелей қаржы түспейді. Тек барлық қоғамның үндеуін біріктіріп, мемлекет пен халықаралық қауымдастықтың қаражат бөлуіне ықпал жасайды. Интеллектуалды және материалдық ресурсқа назар аудартады. Мұндай тәсіл Еуропа мәдениетінде өте маңызды. Яғни бұл бағдарлама грузин қамалының Еуропа үшін маңызды әрі қызықты екенін көрсетеді. Қорған жанындағы алаң әдетте туристен босамайтын, бірақ індет келгелі олардың қарасы көрінбейді. Тек бірен саран сүретші ғана кездеседі. Начиналось отсюда, но потом, когда город рос... Бәрі осы жерден басталған. Сосын қала кеңейіп, қамалда өсе түсті. Себебі Үндістаннан сауда керуені келетін. Түйлер мен алтын, кілем, түрлі дәмдеуіштер жеткізілетін. Нарикала Еуропа қауымдастығы назар аударған жалғыз грузин ескерткіші емес. Мәдени мұра тізіміне 6-шы ғасырға тиесілі Давид Гареджа монастыр кешенінде енген. Мамандардың айтуынша көне нысандарды қалпына келтіру үшін көп жыл керек. Ернат Мелісұлы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия. Маңғыстау облысы Құрық ауылында тұратын бастауыш сыныбының мұғалімі Жанар Қапарова YouTube каналын ашты. Оған жаттығымен есеп шығару жолдарын түсіндірген бейне сабақтарын жүктірген. Қазір ауыл мұғалімнің әлеуметтік желідегі арнасын шәкірттері ғана емес, өзге өңірлердің мұғалімдері мен оқушылары да оқу процесіне пайдаланып жатыр. Жаңашыл ұстазбен тілшілеріміз тілдесіп қайтты.
Жанар Қапарова Қарағай ауданына қарасты Құрық ауылындағы нөмірі 6-шы мектептің бастауыш сыныптарына сабақ береді. Мұғалімге YouTube каналын ашу идеясы пандемия басталып, мектептер қашықтан білім алуға көшкен кезде келген. Алдымен білімін жетілдіріп, түрлі бағдарлама арқылы бейне сабақтардың жасалу жолын үйренген. Мектеп оқушыларының пән сабақтарына жүйелі түрде слайд жасап, ғалам тұрға жүктеген. Сәуір айынан бастап, еліміздің барлық мектептері елімізде пандемия кезінде барлығы қашықтықтан оқу жүйесіне көшкен болатын. Алдымен біз Балапан телеарнасының бейне сабақтарын қарап жүрдік. Уақыт өте келе, бастауыш сыныптың мұғалімдері тек қана бір ғана ұстаздан білім алатын болғандықтан барлығы маған бауыр басып қалғандығын білдім. Осылайша өзге мұғалімдердің өзге әріптестерімнің сабақтарынан көрі менің сабағыма, менің даусыма балалар үйренгендіктен жақсы түсінеді деген ойға келдім. Осы ойдан келіп менің YouTube каналым ашылды. Бейне сабақтардың барлығы 3-ші сыныптарға арналған. Қазақ тілі, математика, жаратылыстану және дүниетану пәндері қамтылған. Жаттығудың жазылуы мен есептің шығару жолдары анық көрсетілген. Күнделікті сабақтар бір күн бұрын дайындалып, мектеп Еду платформасы мен YouTube арнасына жүктеледі. Жанар Қапарова шәкірттерінің білімін саралай келе, кітапта көрсетілген тапсырмаларды жақсы меңгере бастағанын байқаған. Сондықтан оқушылар мектепке келіп оқи бастаса да, бұл бастамасын жалғастыра бермек. Мен 1-ші сыныптан бастап Жанар Төре қызыда оқып келемін. 2-ші сыныптың 4-ші 90-ында біз онлайн жүйесіне көштік. Бұл бастапқыда бізге біраз қиыншылықтар туды. Бірақ апай ол қиыншылықтарға қарамай YouTube канал ашып, бізге сабақ материалдарын түсіндірді. Мен Жанар Төре қызын мақтан етемін және жақсы көремін. Бүгінде ауыл мұғалімінің әлеуметтік желідегі арнасы 7000 оқырманды қамтиды. Әр бейне сабақтың қаралымы 25000-ға жеткен. Мұндағы сабақтар Маңғыстауға ғана емес, республика көлеміне тарала бастады. Жанар Қапаровға жер-жерден ұстаздар хабарласып, алғыстарын айтып жатыр екен. Індет өрши білім беру саласы қиындыққа тап болған уақытта, оқушылардың сапалы білім алуына пайдам тисе, арманының орындалғаны дейді бастауыш сыныбының мұғалімі. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Павлодарлық Қайнарбек Ерназарұлы ұмыт болып бара жатқан сүйек ұқсату өнерін жаңғыртуға кіріскен. Көнеден келе жатқан кәсіпті дамыту үшін үйірме ашып оқушылар арасында дәріптейді. Бірнеше айда шебер шәкірттермен бірге жүздеген туынды жасаған. Оқушылардың арасында айтулы жарыстардан топ жарғандар да бар. Әріптесім сөйлесін. Адыс, кадеси, тұмарлар мен өзге де туындылар. Қайнарбек Ерназарұлының шеберханасында сүйек пен мүйізден жасалған бұйымдардың төрт түрін көруге болады. Атамұра үйірмесі бірнеше ай бұрын ашылды. Халқымыздың көне өнеріне қызығушылық танытқанда да аз емес. Ұлттық өнерге құлшынғандардың қатарында 12 жастағы Рауан бар. Оқушы құс пішіндерін жасауға әуес. Мектепте көркемөнер сабағын оқып жүргенмін. Ол маған өте қатты ұнады да, сосын осы үйірмеге келді. Осы үйірмеге келгеннен кейін біз көптеген өте әдемі заттарды жасай бастадық. Маған ұнайды, мұнда көптеген қызық. Сөйлесем. Қамшы жасаймыз енді. Өте күшті. Бұл үйірмеге келетін балалар бірнеше айдың ішінде осындай қолөнер туындыларын жасап үлгерген. Олардың айтуынша сүйектен кез келген затты жасау үшін алдымен оны осылайша жонып қашау қажет. Бірнеше апталық тынымсыз еңбектің арқасында осындай керемет заттар пайда болады. Мәселен, бұл бүркіттің пішінін жасауға 3 апталық уақыт кеткен. Шебер болысын табыс көзіне айналдырмаған оқушылар үйірмеге тегін барады. Мақсаты ұмытылып бара жатқан сүйек өңдеудің технологиясын өзгеге үйрету, ата кәсіпті жастардың бойына сіңіру. Мен өнерімді кішкене осыларға үйретейін деген, осы Павлодар облысында дамысын деп тұрмын. Өйткені біз үйретпесек енді ол бұлдан қалып қояйын деп тұр да, бұл өнер. Бұл ешқандай университетте бұны дамытпайды ары қарай. Үйретпейді. Бұның маманы жоқ. Енді бізден кейін де із қалсын деп жатырмын. Шебердің айтуынша, бұйымды мас бұрын сүйекті өңдеп кептіру керек. Бұл істе күрделі үрдіс, кейін жону жұмыстары басталады. Ең басты сүйек табиғи таза шикізат. Ой, маған келгені мынау сүйек жағы табу оңайда жаңағы, бірақ енді істеп көрейін дедім. Соны істеп көрдім. Істеп көргенде шықты жаңағы істеген жұмыстарым. Сосын бұны құрал саймандарын бәрін өз еңбегіме сатып алдым.
зергер дейді, зергерлерін саймандар керек оған. Сол саймандармен жонып көргеннен кейін, шығып тұрғаннан кейін жұмысым, қолым жүріп тұрды, сосын барып балаларды көрсете бастадым, ақырын-ақырын. Кішкентай алқас деп өздеріне. Содан ақырын-ақырын үйренді ол балалар. Қайнарбек Ерназарұлының ендігі мақсаты үйірмелер желісін барынша кеңейту. Қолдаушылар табылса, әріптестеріне шеберлік сабақтарын жүргізіп, тәжірибесімен бөлісуге әзір. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Әйгілі Конор Макгрегор күтпеген жерден Дастин Пориеден жеңілді. Жекпе-жек екінші раундта аяқталды. Дастин Макгрегорды техникалық нокаутпен ұтты. Америкалық спортшы ирландиялық бәсекелесін оң қолмен ұрып жыққан соң реферидің жекпе-жекті тоқтатуына тура келді. Осылайша спорттық мансабында 22 жеңіс бар Макгрегор 5-ші мәрте ұтылды. Ал қазақстандық спортшы Жалғас Жұмағұлов UFC-дегі екінші жекпе-жегін сәтсіз аяқтады. Аса жеңіл салмақтағы сайыс Абу-Дабиде өткен отандасымыз шведтің Әмір Албайызынен ұпай санымен жеңілді. Үш раундтың екеуінде де Албайыздың мысы басым болған. Әзірге айтарымыз осы, жаңалығымыз тәмәм. Қалыптасқан жағдайға байланысты арғашысы сақтап бетперді тағуды сұраймыз. Аман сау болыңыздар.